құндылықтан қасиет іздесеңіз, өткендерден өсиет іздесеңіз, қандай жұртпыз біз десеңіз, мархабат! Қайырлы күн, қымбат көрермен, Жібек жолы арнасында мархабат ақпараттық тамдық көңіл ашар бағдарламасы біз бастаймыз! Жігіттер, сәлем, қалдарың қалай? Жақсы, Наргиз, бүгін ерекше құлпырып тұрсың. Әрине, себебі бүгін көктемнің алғашқы күні. Бүгін мен ғана емес, табиғат та, айналадағының бәр-бәр құлпырып тұр. Дұрыс айтасын, Наргиз. Қыс кетіп, қыстық киімдерімізді шешіп, жинап, көктем мезгілінде киетін киімдерімізді шығарып, бір жеңілдеп қалдық. Мен өзім күшті болып отырмын. Тамаша. Әртістер, негізі бүгін көктемнің алғашқы күні ғана емес, бүгін мереке, яғни алғыс айту күні. Құтты болсын, қымбатты мархабат бағдарламасының көрермендері. Мен де жігіттер негізі көктемді осы үшін жақсы көремін. Көктем келді деген сөз ары қарай өте көп мереке бар деген сөз. Солай ғой. Шерхан, Наргиз, енді жаңа ғана Шерхан өзің айттың ғой, бүгін алғыс айту күні дедің. Жалпы бүгін өзге ұлт өкілдерінің қазақ еліне алғыс айтатын күні. Дегенмен енді біздер әріптеспіз. Күнде осы мархабат бағдарламасында түсірілімде жүреміз, иә. Кейде өмір болғаннан кейін бір-бірімізге алғыс айтпай жатамыз, кейде ұмытып та кетеміз. Сондықтан әріптестер, Шерхан, Наргиз, сендерге алғысым шексіз. Сендердің менің өмірімде бар екендеріңе өте қатты қуанам. Көп рахмет сендерге. Рахмет. Сендерге көп рахмет. Менің де алғысым шексіз, Наргиз. Жігіттер, және қазір бізді тамашалап отырған көрермендер тек қана алғыс айту күні ғана емес, басқа, иә, күнделікті, басқа бір сәттерде де өзіміздің жақындарымызға үнемі алғыс айтып жүрейік. Өмірімізде бар болған үшін. Әрине. Иә. Тамаша, негізі алғыс айтқан бір-бірімізге жақсы ғой, бірақ дегенмен де бұл мереке жайлы бізді көріп отырған көрермендер толыққанды білмеуі мүмкін. Сол себепті, Жандәурен, өзің қазір осы мереке жайлы шағын ақпарат беріп өтсең. Жақсы, Шерхан, негізі алғыс айту күнін биыл 8-ші мәрте атап өтіп жатырмыз. Дәл осы күнді 1-ші наурыз күні деп бекіткен. Жалпы алғыс айту күні бұл тағдырдың тәлкегімен қазақ еліне қоныс аударған түрлі ұлт өкілдерінің, мынау болады ғой енді, түрлі тағдырдың тәлкегімен келіп, сол уақыттарда қиын қыстау заманда қазақ елі өзге ұлт өкілдерін құшақ жая қарсы алған. Қонақжайлығын көрсетіп, қиын қыстау заманда қолдау көрсеткен. Сондықтан сол кезді еске алып, сол сәтті атап өту үшін дәл осы күнді бекіткен. Ұлты басқа болғанымен жаны қазақтан мал ресейлік блогер президенттің қолынан қандай ісі үшін алғыс хат алды? Все началось с Димаша. Миллион просмотров за один день. Казахстан ждет фантастическое будущее. Казахский язык, он богат вот такими словами, которых нет в других языках. Құрметті көрермен, жігіттер, енді арғарай хабарымызды жалғастырайық, және мархабаттың бүгінгі алғашқы қонағын шақырайық. Өзінің ұлты басқа болса да қазақ халқын зерттеп жүрген блогер Иван Червинский бүгін бізге қонаққа келген екен. Ендеше қошеметпен қарсы алайық. Мархабат! Ал! Иван мырза, ассалам алейкум! Қош келдіңіз! Қош келдіңіз! Ассалам алейкум! Мархабат! Ал, қосылыңыз! Алғыс айту күні құтты болсын! Ассалам алейкум! Ал, бәрекелді! Мархабат, түрлетіңіз! Түрлетіңіз! Қош келдіңіз бүгін мереке алғыс айту күні! Рахмет, пользуясь случаем, всех поздравляю. Сегодня удивительный праздник. Все самые разные народы мира сегодня высказывают благодарность Казахстану, казахскому народу. И я вот на собственной персоне почувствовал вот это казахское фирменное гостеприимство и благодарность от казахского народа. Поэтому я со своей стороны тоже хочу сказать рахмет. Вот, я немного уже становлюсь тоже казахом. Я с Казахстаном уже 7 лет уже. Казахстанда шамасымен 6 ай. 6 ай? Алтай тұрып жатсыз. Қазақстанда тұрмадыңыз. Қазір бір бейне сюжет дайындалған екен біздің әріптестеріміз. Соны тамашалап алғаннан кейін жалғастырсайық. Ендеше Иван туралы мәліметті көріп бейнеге назар аударайық. Субтитры сделал DimaTorzok.
Тамаша. Сіз заманауи қазақ болып тұрсыз ғой. Үстіңізде шапан, басыңызда тұма, қолыңызда кофе. Иә. Иә? Ну, шапан, вообще, мне кажется, что все должны носить, и не только в Казахстане, и по всему миру. Это, во-первых, красиво, во-вторых, модно, а в-третьих, это удобно. А күнделік ты умер, дядя, шапан киіп жүресіз бе, Иван Мырза? Әрине, күнде, ну, практически, практически, когда это, ну, возможно, в офисе хожу в шапане. Первый шапан у меня появился в 2019 году, и вот с 2019 года я его носил буквально не снимая. Он такой зеленый, такой красивый, мне его подарили в Астане, первый же мой визит. Я приехал в Петербург и начал ходить и в офисе, и на улице, ну, такой зеленый, красивый. Потом, когда я уже жил в Турции, я в нем пришел на... там такой... Турция, Алания, это уголок Казахстана на берегу Средиземного моря. Там такой, как будто казахский аул. И я туда пришел в этом шапане, а он уже такой повидавший, здесь отходит, рукав отходит, здесь торчит подкладка. Вот, мне сказали... Да, мне сказали, что Иван, ну вообще мы вот в таких шапанах не ходим, мы обычно их там на праздник надеваем этот, давай мы тебе нормальный подарим. И вот с тех пор, где бы я ни был, мне все дарят шапан, одевают шапан, это, конечно, тоже очень круто. Солай сыйлап, өзінің қонақжайлығын білдіріп жатыр, я? Тамаша, Иван Мырза. Енді, Иван Мырза, дәл осындай контенттер түсіру идеясы өзіңізден бе, әлде біреу ұсынды ма? Жалпы мақсатыңыз не осындай контенттерді түсірудегі? Қазақстанның басқа елдерде жетіп жатқан жетістігі туралы айтасыз мысалы. Вообще все началось... Во всем виноват Димаш Кудайберген. Знаете, есть такой певец? Нет, Димаш-то не раньше, когда вот я увидел Димаша, я вот так вот спрашивал у всех... Я тогда жил в Петербурге, у всех спрашиваю, знаете Димаш? И говорят, нет, не знаем. Сейчас... Ты сиди. Я... Санкт-Петербург, да. Там у нас был такой офис, где мы продавали спортивную экипировку, и к нам все, кто заходил, я с 17 года уже фанатом был Димаша, и я всех говорю, садитесь на диван и спрашиваю, кто самый лучший певец, как вы думаете, сейчас в мире вообще? Алимде. И кого только не называли, самых разных певцов, но это все не близко было, конечно, к Димашу, я им показывал Димаша, они все были в шоке. И в 2018 году Димаш выступил в Москве, мне немного не понравилось, как его показали. То есть там, я привык, что Димаша, когда показывают, там зрители, слезы, там они кричат, плачут, там такая эмоция бурная реакция, мощная эмоция. А показали Димаша, и Димаш выступает, и люди вот так вот сидят, там и в конце похлопали. Я оказался недоволен, ничего не знал, как монтировать, ничего не умел. Взял и к Димашу поставил реакции людей из шоу, по-моему, «Америка ищет таланты». Такой сделал ремикс. Загрузил, с утра прихожу, включаю компьютер, смотрю, думал, что-то сломалось. Миллион просмотров за один день. И комментарии там... Кто это? Ол, өзіңіздің инстаграмыңызда болды ма, әлде ютуб каналыңызда? Ютубта. Ютубта. И я подумал, а это же круто, я же так могу Димаша продвигать на международной арене, потому что комментарии из самых разных стран. Ну, юношеские максимализмы. Я такой, я сейчас буду. Хотя ничего не умел. Компьютер старый, там программы никакие не знаю. Сделал второй ролик, но уже такой сценарий, подготовился. Бритни Спирс туда поставил, к Димаш. Он тоже миллион просмотров. Третий ролик, я думаю, латиноамериканцы много комментариев пишут. Думаю, надо для Латинской Америки. Взял, Шакиру поставил. И вот так вот начал постепенно изучать программу для монтажа сначала. Потом решили сделать канал. У нас стало появляться много друзей, кто говорили, кто такой Димаш, что он из Казахстана, что у Казахстана там богатая культура, богатая история, что у родителей у Димаша там воспитание. Вот. И мы решили сделать еще один канал, где уже выходили и рассказывали о том, кто такой Димаш, уже в разговорной форме. Алға Казахстан деген ол емес, я? Жоқ, эхо Петербурга. А. Потом открыли третий канал на английском языке «Эхо Питера», потому что очень много было людей, которые были из Латинской Америки, там, из Европы, из Австралии. И делали каждый день до 8 роликов. У нас было в день 1 000 000 просмотров. Общий 500 000 000 просмотров, 650 примерно тысяч подписчиков. Поэтому вот все началось с Димаша. А потом постепенно я уже начал узнавать, у меня появлялось много друзей из Казахстана, начал узнавать, там, начал болеть за Геннадия Головкина, потом там Иманбек потом Грэмми взял, сейчас Шавкат Рахмонов. И вот так вот постепенно, постепенно. И сейчас
Я уже иногда встречаюсь, когда с людьми, мы общаемся, и я даже забываю, что я вообще из Петербурга. То есть они, люди начинают говорить и говорят, вот там этот, я в Петербург, хочу слетать, ты же из Петербурга. Я такой, а, да, я же все-таки из Петербурга. Вот, то есть я чувствую себя уже казахом с петербургскими корнями. Тамаша. Казахстанга деген махабатыңыз өшпесін. Бағана грим бөлмесінде өзіңіз айтып қалдыңыз. Мен фин елінде тұрдым. Оңтүстік Кореяда оқыдым, Түркия елінде 2 жыл тұрдым, қазір енді Қазақстанға түбегейлі көшіп келдіңіз, е? Осы жөнінде айтып өтсеңіз, қалай келдіңіз, өзіңіз қай жердің тумасысыз, қай жерде оқыдыңыз, қай жерден білім алдыңыз, деп Иван Мырзаның өміріне шағын ғана шолу жасайық, е? Да, я... Мне так повезло, что я смог 2 года пожить в Европе, учиться в Финляндии. Это городок Миккеле, университет прикладных искусств города Миккеле. Также я смог выиграть грант на обучение в Южной Корее, в Сеуле. Когда я обучался в магистратуре в Санкт-Петербурге, я по обмену поехал учиться еще в Сеул. И в Турцию один мой друг, казах, пригласил жить. Я говорю, а чем в Турции? Что я там буду делать? Я говорю, мне комфортно там, где казахи, там все такое. Он говорит, а ты приедь, посмотришь. Я приехал, познакомился там с местной казахской диаспорой. Там действительно, представляете, 300 тысяч населения. И из этих 300 тысяч, как сказал Аким Алани, 30 тысяч — это казахи, 15 тысяч живут официально, 15 неофициально. Ну, то есть приезжают. И, соответственно, там той по расписанию, бешбармак по расписанию. Буквально за 10 дней я понял, что вот в Турции, в Алании я смогу жить, что там есть общество, в котором я могу общаться. Там же познакомился с композитором Тулегеном Мухамеджановым, сделал первый наш большой такой фильм. На Ютубе тоже можно его посмотреть. И потом... Как вот вообще получилось так, что я оказался в Казахстане? Друзья пригласили для того, чтобы я помог им провести празднование Курбанайт, праздника. Ага. На Медео должен был быть большой праздник, трехдневный. Угу. Праздник, к сожалению, не состоялся, вот, а я решил остаться. Потому что я понял, что... Конечно, Турция хорошо, море, там, сказочная погода, казахи тоже. Ну, то есть чувствуешь, как будто живешь в Казахстане, но на берегу Средиземного моря. Но казахский язык я смогу освоить только в Казахстане. Казахский дух понять, который мне необходим, потому что я вот изучаю сейчас Казахстан, феномен Казахстана. Угу. И для этого я понял, что мне нужно жить в Казахстане. Казахстанда, я? Казахстанда. Әрдесер, оның үстіне біздің Иван Мырза, біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Мырзадан марапат алдыңыз. Осы марапат жөнінде айтып өтіңізші, қандай марапат? Мен алғыс хат алдым. Және достық орден. Достық орденмен марапат алдыңыз. Второй степени. Керемет. Қандай сезімде болдыңыз? Я сидел, работал в Алании, и поступил звонок, и говорят, здравствуйте, мы из администрации президента Республики Казахстан. Ну, было неожиданно. Говорят, мы вас хотим пригласить на 32-й съезд Ассамблеи народа Казахстана. Ага. Я тогда не знал, что будет там благодарность или еще что-то. Я говорю, а, да, конечно, с удовольствием. Ну, в очередной раз ездить в Казахстан для меня всегда приятно. И я приехал, и потом мне подсказывают, что хотят отметить нашу работу, что будет президент лично, вот, что дадут возможность сказать пару слов. И тогда вот у меня уже это сердце начало так пам-пам-пам-пам. Потому что, представляете, мне сказали, какая будет аудитория. 1500 человек. Это представители акимы городов, министры, депутаты. Тигін адам жоқ қой енді ол жерде. Свет казахстанской публики. Там и Тулеген Мухамеджанович тоже был. Айман Мусахаджаева. И мне говорят, вот, Иван, ты сможешь сказать пару слов президенту всей аудитории. Вот, это было, в общем, очень волнительно. Но когда уже я вышел на сцену, почувствовал ауру президента. Я подумал, ну ладно, сейчас попробуем потихонечку. Все сказал. Конечно, было неожиданно, очень волнительно. И я так подумал, что это такой большой аванс. А уже когда получил орден, то есть второй степени, тоже это было вообще фантастика. Потому что я поехал получать благодарность от Министерства туризма и спорта. Алғыс хат. И я сижу вот на самом этом мероприятии, там, как всегда в казахском стиле, там праздник, артисты выступают. Ну, я думал, что как кого-то, когда благодарность там, ну, встретились, быстро выдали, все, пошли, там, чай попили, а там, ну, казахский размах.
И мне начинают приходить сообщения на WhatsApp и в Instagram. Куту Болсон, Иван Бек, поздравляем, достиг второй степени. Какой достиг второй степени? У меня же просто, по-моему, этот благодарность. Иван Бек, Димас. А потом действительно мне присылают, там один баракашка присылает новости, что вот, и там среди награждаемых тоже Иван Червинский. Смотрю. А там все актеры знаменитые, там деятели культуры. Димаш Кудайберген и там Иван Червинский. Иванбек мырза, шын жүректен құттықтаймыз сізді. Қазақтың бойында қай мінезі, қай қасиеті сізге қатты ұнайды? Біріншіден, это честность. Потому что сильно, да, отличается от... вот, в 18-м году, когда уже плотно начал общаться с казахами, и вот эта вот честность, она, конечно, прям сначала резала прям как ножом, потому что, потому что казах, когда хорошо, он скажет хорошо, когда плохо, он скажет плохо. А мы... Шыншылдыға. И тогда мы только же начинали, и у нас мы ничего не знали, там, технику, ничего. Просто снимали и выкладывали, снимали, там, выкладывали. И у нас то звука нет, то мы там что-нибудь ляпнем вообще не в тему. И нам прям в комментариях, или просто даже, мы сначала ставили телефон, чтобы новости прислали, все такое. И нам прям на этот телефон даже звонили. И вот там вот там... вот крепкими словами, в общем, можно было послушать. Но с другой стороны, одновременно с этим, как бы, чувствовалась благодарность. И если вот что-то ты хорошее делаешь, то честно тебе говорили, что вот здесь ты молодец, там, вот это вот круто. Там. И вот эта вот честность, она, конечно, еще, знаете, где проявляется? Это в том, что в отличие от... У меня есть возможность немного сравнивать, потому что я в разных странах пожил. У казахов то, что я сам сейчас тоже хочу себе, стараюсь применить, они не ищут, когда делают какую-то ошибку, не ищут проблему вокруг. Они честно себе признаются. Если это там он сам виноват, он сам себе честно признается и старается делать себя лучше. Наверное, в этом тоже есть секрет феномена сейчас Казахстана, то, что мы видим на международной арене столько побед. Я, артистер, бүгін енді алғыс айту күні ғой. Қазір мен Иманбек бауырыма алғыс айтқым келіп отыр. Қазақ еліне деген махаббатыңыз өшпесін. А, бәрекелді. Амын болыңыз. Рахмет, тамаша. Керемет. Тамаша. Иван мырза, сіз мынау футболкаңызда қазір бағанадан бері көзім түсіп отыр енді. А, бұл Абай. Абай. Абай атамыз танып тұрмыз. Аха. Бұл мынау сыйлық. Один есть борец, и я был в Актау. Я был в Актау. Актау надо, надо. Вообще курорт. Надо будет летом. Мне сказали, летом надо приехать, потому что я был зимой. Вот. И Абай, по-моему, зовут. Наверное, вы видели его. Он... вот есть такой баттербол, знаете, это когда в октагоне играют спортсмены в баскетбол. Он прославился, вот этот человек-спортсмен. По-моему, Абай его зовут. Я извиняюсь, если ошибся и забыл имя. Он прославил вот эту игру на весь мир, потому что когда он играл вот этот баттербол, он так забил мяч в кольцо, что кольцо вылетело, сломалось, и стекло посыпалось. И мясо. По всему интернету, ТикТок, в Америке там все, что это такое за игра, что это за баттеры. И вот мы про него делали репортаж, и мы с ним встретились в Октаву. Он мне сделал такой презент. Сылых, тамашайки. Ана, сүніңіздегі шапан да сыйлық па? Әлде өзіңіз сатып алдыңыз ба? Шапан – это мой любимый дизайнер, Айдана Омарова. Этот шапан она мне подарила, но обычно я вот к ней прихожу, когда мне нужно купить подарок или себе хочу какой-нибудь красивый шапан для того, чтобы там что-то снять, какой-нибудь ролик или просто там пойти на какое-то мероприятие, на той, на праздник. Бізде осылай шапан киіп жүрсек болады ғой әртістер, әрине, әрине. Мен тек қана ауырзда ғана еді кем шапан. Негізі, естуімше, қазір күнделікті өмірде қазақи киімдерді киіп жүру, немесе бір күнді арнау деген сондай бір мәселе көтеріліп жатыр. Өткен депутаттық сауал жолданған, енді алдағы уақытта мүмкін бір шешімі шығып қалар. Енді қазақ тілі курсына қатысып жүр екенсіз, Иван.
Я. Жалпы, қазақ тіліндегі қай сөздерді өте қатты жақсы көресіз? Вообще, самое, ну, такое слово, которое часто я слышал, одно из первых слов, которое я узнал, прям значение, это «сюнше». Сюнше. Потому что мы новости делаем, и подсказали нам в комментариях, что этот «Каспий поставьте для сюнше». И теперь, ну, сейчас уже не ставим сейчас. Мне сразу же за первый день 100 тысяч тенге отправили. Поэтому сюнше первое слово, потом... Конечно, казахский язык, он богат вот такими словами, которых нет в других языках. Казах тілі өте бай тіл. Я өте бай. Например, айналайн. Значение, которое вот одним словом даже не рассказать. Я кружусь вокруг тебя. Казахта бар сөз тек қана. Да, еще там она применима не везде, то есть ты не везде можешь сказать. То есть ты можешь девушке сказать, там, өте жылы ребенку. Сөз, айналайн. Теплое слово. Теплое, да. Балашағаңыз бар ма, әлде бойдақсыз ба? Я отбас бар, ханым бар, екі бала. Оларда қазақша үйреніп жүр ме? Қазір мен қазақ тілін үйреніп жатырмын, репетитормен, және персонально, тоже индивидуально стараюсь. Практикуюсь. Но пока что сейчас уже больше со мной стали на казахском разговаривать, а раньше постоянно все жалели. Я начинаю на казахском слышать, у меня язык этот исправляется. Жақсы, тек ұялмаңыз, қазақ тілін кейде болады ғой, мысалы. Тіл үйренетін уақытта қате сөйлеймін ба деп, мысалы, мен өзім ұялам. Кейде күлет елдер. Содан кейін тіл үйренуге деген бір құлшынысым кем қалады. Сондықтан, Иван Мырза, тек қана сізге сәттілік тілейміз. Айтпақшы, қолыңызда домбыра болған еді осы студияға келген уақытта? Үйреніп жатырмын. Кішкене білемін. Көрейік. Тамаша. Не знаю, как получится, но постараюсь. Ал, іске сәт. Қазір. Еркелесен еркемай, еркелесен боламай. Еще можно? Я сейчас учусь, тренируюсь, репетирую, но попробую тоже. Тамаша. Иван Мырза, қазір енді сізбен бір ойын ойнағымыз келіп отыр. Ойынның шарты мынадай, қиын емес негізі. Бізден бірнеше сұрақ болады, сізден тек қана керегі жауап. Қазаққа байланысты, қазақтың мінезіне байланысты, қазақ тіліне байланысты бір 5-6 сұрағымыз болады, әзілмен жауап берсеңіз де болады. Мен дайынмын, кеттік. Сонымен алғашқы сұрағымыз былай. Қазақтар жазда 40 градус ыстық болғанда да бас тартпайтын сусын. Вы знаете, что это? Әрине шай. Тамаша. Әрине шай. Енді Иванбек Мырза, екінші сұрақ. Негізі шайды жақсы көретін шығарсыз. Я, әрине, қара шай. Ауылының шай. Екінші сұраққа көшейік. Иванбек Мырза, нағыз қазақтар деп кімдерді атайды? Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Тамаша! Тамаша! Керемет! Негізі жақсы жауап бердіңіз сіз. Нағыз қазақ деп, үнемі кешігіп жүретін қазақты айтатын едік негізі. Жақсы, Иванбек Мырзаға үшінші сұрақты қояйық. Қазақтар кімдерді қатты құрметтейді? Тіпті қолындағы барын бере салуға дайын. Для гостей, для гостей, конечно. Для гостей. Қонақ, я, тамаша. Қонақтар үшін. Енді соңғы бір сұрақ болсын, оңтүстік қазақтарының таң қалғанда жиі қолданатын сөзі. Ойбай, да, говорят? Ойбай, аха. Мәсаған, говорят. Тағы бір сөз бар. Все, да? Такое короткое? Я таңғаламыз. Жақсы. Слышали слово «өля»? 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 Вот так вот. «Өля»! Бүгін бізде қонақта Иван Чырбейси. Нет, нет, не сеше. Жақсы, Иван Мырза. Көп рахмет сұрақтарымызға жақсы жауап бергеніңіз үшін алғысымыз шексіз. Енді біздің Мархабаттың көрермендеріне бір түскі тілегіңіз болса, жылы-жылы бүгін алғыс айту күні дедік. Құрметті достар, я хочу сегодня вас всех поздравить с праздником. В первую очередь, конечно, пожелать здоровья, потому что здоровье – это самое главное. Ну и я хочу сказать, что вот
У меня был опыт пожить в разных странах, посмотреть, какие там люди, как страны развиваются. И на самом деле, вот немногие, наверное, это понимают, даже те, кто живут в Казахстане или кто следит за Казахстаном. Но Казахстан ждет фантастическое будущее. Уже, я думаю, что через 5-10 лет Казахстан будет номер один не только в культуре, спорте, как сейчас мы видим, о-о-о, но и в самых разных направлениях Казахстан ждет просто фантастическое будущее. Рахмет, рахмет. Ау мен, айтқаныңыз келсін. Ал, Иван Мұза, келгеніңізге көп-көп рахмет. Рахмет, рахмет. Ал, қолыңызды алып қойық. Рахмет, рахмет. Рахмет. Қойылымдары аншлагпен өтетін режиссер Фархат Молдағалидің феномені неде? Осы жолы бір жақсы комедия қоюға тырысып отырмын. Жұмыс өте қызықты жүрді, бірақ қиын болды. Менің феноменім спектакльдерді үлкен махаббатпен жасаймын. Спектакльдің барлығы халықтың сұранысына ие бола алады. Тағы да қайырлы күн, қымбат көрермен. Эфирде Мархабат бағдарламасы. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік. Бүгін 1 наурыз, алғыс айту күні. Қазір отбасыларыңызға, немесе жұмыстастарыңызға, өздеріңіздің ағайын туысқандарыңызға дәл қазір хабарласып, алғыс айтсаңыздар болады. Өйткені бүгін алғыс айту күні, баршамызға құтты болсын, құт береке алып келсін. Ал біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Әріптестер, келесі қонағымыз, ол кісі театрға жаңа леп алып келген Кереметжан. Гений режиссер десем, артық айтпаған болар. Фархат Молдағали. Вау! Фархат Молдағали. Ал, Фархат Мырза. Қазақ театр сахнасына жаңа леп алып келген режиссер Фархат Молдағали. Ассалаумағалейкум. Ал, Фархат Мырза, төрлетіңіз. Төрлетіңіз. Фархат Мырза, жаңа сіз келген кезде, келгенге дейін айттық, гений режиссер, театрға жаңа леп алып келген дедік. Артық айтпадық па? Артық деп ойлаймын. Неге? Жоқ, өйткені бұл біздің жұмысымыз ғой. Жұмысымыз, әркім өз жұмысымен айналысады, әркім өз жұмысын жақсы істесе, әр салада да сондай дүние болады деп ойлаймын. Бірақ енді ондай сөздерді айтқан кезде өзім ұяламын, бірақ естимін ғой былай, ұялып қалам кішкене. Түркі әлемінің үздік режиссері. Онда айта кетейік. Енді Аллаға шүкір деймін. Ол енді бақ дей ма, бұйырғаны дейді ғой, Алла бұйырғаны. Дұрыс баға деп ойлаймын. Дұрыс, иә. Ол енді бағаланғанда, дәл дер кезінде бағаланғанда жақсы дейді. Өйткені жалпына театр әлемінде тарихқа қарап отырсаң, көп ағаларымыз, көп жаңағы мықты режиссерлар болсын, мықты актерлар болсын, өз бағасын өмірі осы өмірде алмай кеткен кісілер көп та. Ол жағынан ойлаған кезде шүкір Аллаға дейсің, иә, дұрыс шығар. А бір жағынан енді ол мақтау да көп болған кезде одан кішкене қорқытайсың ғой, енді иммунитет керек ол үшін де. Сол иммунитет жағы қалай жалпы? Менде жақсы, жақсы қалыптасқанмын, кішкене ондай барлық дүниеге дайынмын. Өйткені айтады ғой, сен қанша атақ алсаң да, марапат алсаң да, ертең таңертең репетицияға барғанда саған көмектеспейді былайша айтқанда. Жаңағы ал енді жарайды, ал түркі әлемінде жаңағы режиссерін алып келдің, ал жарайды бүгін дарынды алдың, тағы да басқа бірдеңе алдың деген сияқты. Бірақ ертеңінде келгенде саған сол не мына жеріңдегі медаль, не ештеңең көмектеспейді былайша айтқанда. Сол үшін мен ойлаймын, оның барлығы бір сәттік бір мотивацияға, бір сәттік қуануға. Барзу деген режиссер айтып еді, осындай үлкен дүниелер алып жатқан кезде бір күні бір сообщение келіп тұрды. Осының барлығына дейді да, енді 25-30 минут уақытыңды ғана кетір қуануға дейді да. Одан кейін қайтадан есіңді жи, жаңағы жұмыс істеу керек, ертеңінде репетицияға саған ол көмектеспейді дейді да. Сен 25-30 минутың уақытыңды арна дейді соған, дейді, қуануға, жаңағы секіруге, алақайлауға. Мен оған дейді да бір 5 минут уақыт кетіремін дейді ондай дүниеге дейді. Тамаша. Енді Фархат Мырза, сізді шын жүректен құттықтаймыз. Кеше ғана тұсауы кесілген, кеше ғана көрерменге жол тартқан Алатау дәстүрлі театрында Мәмлік спектаклінің премьерасы өтті. Осы спектакль жөнінде айтып өтсеңіз, халық қалай қабылдады, жанры қандай, қандай әсер сыйлады, осы жөнінде айтып өтсеңіз. Енді Мәмлік өте бір ауыр, былайша айтады ғой анау, жарты ғұмырды алып қойған не болды, шынын айтқанда өте ауыр жүрді. Кейбір спектакльдер болады, процесс өте керемет, жаңағындай
жеңіл жүреді, күліп кетесің репетициядан. Мамлюктің процесі өте ауыр болды, өйткені жерде бас-аяғы бір 70 адамдай болды сахнада. Он жарысы әншілер, жартысы бишілер, жартысы жаңағы музыканттар, актерлар, жыршылар. Енді саунд драма ғой енді. Бәрі бар, иә. Сол саунд драма спектакль, саунд драма жасау жағынан өте бір сондай бір ыңғайлы, өте бір керемет театр болды. Өйткені ішінде музыканттар да бар, жыршы, әнші, биші барлығы бар. Солардың барлығы бар. Жұмыс өте қызықты жүрді, бірақ қиын болды. Ауыр процесс болды, өйткені жаңағыдай қолымызда арнайы бір дайындалған пьеса болған жоқ. Өзіміздің интуициямызбен, өзіміздің режиссерлық линиямен жүрген пьеса болды. Ал қазір енді көп көрермен өте жақсы қабылдап жатыр. Үлкен деңгейдегі ауқымды спектакль болып шықты. Ал енді сын айтпай жатқан адамдар да жоқ емес, сын айтылып жатыр. Жаңағыдай мысалға бір сахна бар, қазаннан жаңағыдай тазаланып дәрет алатын сахна бар. Соны жаңағыдай қатты сынап мінеп жазып жатыр, бірақ ол жерде мен айтып отырмын, енді ол қазан деп көруге болмайды, бұл енді театр ғой, біраз алып тастайсың ба дегенде нелер болды, бірақ мен айттым, бұл алынбайды, өйткені ол мен тазалықты көріп тұрмын ол жерден. Тазалықты көрсеткім келеді. Ол жерге қазанның үстіне аяғымен шығып жатқан жоқ, былайша айтқанда. Тек қолын, басын, бетін содан бір су алып жуып жатыр. Ол заманда енді тазик болған жоқ қой деп адам да, сондықтан басқа да дүниелер болған жоқ, душ болған жоқ, ванна болған жоқ. Енді сол бір жағынан театрлық көзқарас бойынша бір үлкен метафора бар да ол жерде. Бірақ енді адам жаңағы анандай ғой, нені көргісі келеді, соны көреді ғой. Yeah. Мен айтамын, ар жағындағы көп адамдар, көп зритель ана жаңағы тазалықты көріп жатыр. Мәмлүктердің соншалық таза болғаны, олардың өзін таза ұстағандары, соны көрсетіп отсақ, мына жақтан адамдар оны қазан деп, және қазанға тікелей қабылдап тамақ жасау керек деп тікелей қабылдап жатыр. Енді ол да бірақ көзқарас. Ол жерде енді біреуге сен неге үйтіп қабылдадың деп айтуға құқымыз жоқ, бірақ енді жақсы дүние болды. Процесі өте жақсы болды. 4 ай, 5 айдай уақытым кетті енді мәмлүкке. Бірақ ең соңында енді жақсы результат болды деп ойлаймын. Көптеген қазір халықаралық тағы да фестивальдерден сондай-сондай үлкен уже ұсыныстар түсіп жатыр. Менің ойымша Алатау дәстүрлі өнер театрында бір өздеріне де қызық болған сияқты. Сол театрға керек туындылардың бірі болды ғой негізі. Иә, өйткені ол Бейбарысты мысалға жаңағыдай сен Әуезов театрын немесе Мүсіреп театрына қойсаң, мен мүлде басқаша қоятын едім да оны. А бұл сол театрдың форматында, сол театрдың бір спектакль болып қалады деп ойлаймын. Тамаша. Шам театрының көркемдік жетекшісісіз. Құрылғанына көп болған жоқ. Актерлық құрам енді тамаша. Кілең мықтылар. Тек кілең мықтыларды жинап, бір театрға алып келіп қойдыңыздар. Жыл премьерасы номинациясын жеңіп алдыңыздар. Жалпы осы театр туралы айтайықшы. Үлгеріп жатсыз ба театрдың жұмыстарына? Әлде сізде тек бір ғана спектакль қоясыз, болды, қалғанын басшылыққа тапсырып кете бересіз бе? Жоқ, енді мен барлық жерде сол жұмыстың бас аяғын жасаған жақсы көремін де. Егер мен тек режиссер болатын болсам, онда келіп спектакль қойып кетіп қалатын едім. Жалпы ол жерде көркемдік жетекші болған кішке келесі репертуарды анықтайсың, спектакльдерді, оған шығатын актерларды анықтау керек. Сондай-сондай үлкен дүниелер бар. Гастрольге шығатын болса, жігіттер ақылдасады, қай жаққа, қалай, не апарамыз деген сияқты. Сол жағынан енді ол жақта да жұмыс баршылық енді. Мен енді ойлаймын, бірақ кілең мықтылар дегенде енді арнайы бір кибіргіздандай ой қалады да, арнайы тек мықтыларды алып жатқан сияқты. Жоқ, ондай емес. Келесі спектакльде мысалға ешкімге таныс емес бір екі актер бар мысалға. Қай спектакль деп? Ол енді алдағы спектакль, мен енді кішкене жарияламай ақ қояйын. Өйткені қазір бір оның ана бір былайша айтқанда маркетинговый ходтары бар да өзінің сондай бір несіне. Бір танымал мықты өздерің жақсы көретін актермен де жұмыс жасайды. Сондай бір дүниелер бар, бірақ ол жерде мен актерларды былай рөлге, сол образына жақын болғанда сол жағынан таңдаймын да мысалға. Бірақ оны жаңа көп адамдар былай кілең мықтылар, жаңағы
деп жанай қабылдап атады енді. Енді рас қой, кіл мықтылар жиналды. Жоқ, мықтылар сөз жоқ. Негізі бір ондай бағыт жоқ деп атырым ғой, негізі Шам театрында. Вот жаңа есім. Жаңа есімдерді ашу деген сияқты дүниелер бар. Мысалы, осы келесі спектакльден де мысалға, Еркебұлан мен Асан спектакльде қатыспайды мысалға. Алғашқы негізін қалаушылар болса да мысалға, жаңа бағыт, жаңа бір есімдер ашылады деген сияқты. Сондықтан енді ол бір сондай дүниелер. Ал рөлге келу, келмеу жағынан ғана қарастырып таңдағанды жақсы көрем. Ал маған режиссер ретінде мысалға не танымал, не танымал болмағаны маңызды емес деп ойлаймын. Сондықтан енді ол Шам театры сондай бір жақсы бағытта жұмыс жасап атқан театр. Иран конференциясы қойылымы, иә, жақында қойылды. Иран конференциясы спектаклі шықты. Спектаклі ол деген бір екінші премьерасы 37 болды бірінші жылы. Содан екінші жылы Иран конференция шықты. Ол енді үлкен ауқымды тақырып, әлемдік тақырыптар бар ішінде. Ал үшінші спектакль? Үшінші спектакль ол комедия. Мен барлығы айтады жаңағы сен. Комедия. Фархат комедия қояды. Менің өзім таңғалып отырмын негізі. Күліп отыр. Бірақ шынымен де менде енді жаңағындай бір бағытта жұмыс істеп қалмайын деп жаңағындай өзімде осы уақытқа дейін шынымен комедия шығармаппын. Мен бір Петропавл театрында Гаргарбектің Гөй-гөйі деген бір спектакль қойғам. Музыкалық спектакль ол. Ал одан кейін бір үлкен бір комедия жасамаппын. Соны ылғи Мүсіреп театрына да келген көрермендер айтады ғой, баяғыда мына театрға келіп бір күліп, бір сондай кездер көп болушы еді, қазір жылап кетеміз дейді да. Соны енді ол, бірақ енді жақсы да әртүрлі спектакль болады ғой. Соны енді бірақ осы жолы бір жақсы комедия қоюға тырысып отырмын. Тамаша. Енді Фархат Молдағалидің ең сәтті шыққан туындыларының бірі ол бәрімізге белгілі «Махаббат қызық мол жылдары» спектаклі. Осы спектакль жөнінде айтып өтсеңіз, идеясы қалай келді? Мен о баста Қызылжарда жұмыс жасап жүрген кезде со жақта қоям деп дайындалдым. Сөйтіп атқан кезде мен Алматыға ауысатын болып қалдым. Алматыға келгеннен кейін жаңағындай Құлагер шықты, Баян Сыбақ шықты. Содан кейін жаңағы «Махаббат қызық мол жылдар» осы театрдың өзінің планында бар екен да. Сосын осыған қандай режиссерді қойғызсақ болады деп жаңағындай енді мен қоймайды деп ойлады ғойдым ондай спектакльдерді. Содан ойлы кімге қойғызсақ болады деп менен ақыл сұрап жатыр да. Мен айтамын, давай мен қойып берейін, мен өзім дайындалып жүргем. Содан кейін жаңағы енді «Махаббат қызық мол жылдар» бұл роман болғаннан кейін инсценировка жасау өте ауыр болады. Былайша айтқанда 248 беттік романнан сен бір 30-40 беттік пьеса жасау керек қой. Сол үшін енді біраз уақытым кетті. Негізі ұзақ қойылған ұзақ жасалынды енді оның несі. Ол мен 2016-да бастағам ғой қоям деп. Иә. Сөйтіп 2016-да бір сценарийлік жаңағы нұсқасын жасап қоям. Одан кейін барып жаңағы 2017-те ауыстырамын, 2018 тағы қосып кетеді. 2019 жылдары бір өзімше жаңағыдай бір режиссер болып мына жерден мынандай бірдеңе түседі, мына жерден шашылады деп сөйтіп жаңағы оны да ауыстырып тастаймын. Шашатын жері бар ғой үстіне шелекпен, иә? Шелекпен емес па? Бір тазаланады. Иә, меңтайдың үстінен сол жері шынымен өте бір әсерлі. Жаңағы ваннада. Иә. Енді мен соны айтайын деп отқаным, жаңағы спектакль 6 нұсқасы жасалынды. 2016-тан 2020-ға дейін ғой енді. 21-де шықты спектакль. Содан осы Мүсіреп театрына келіп бастаған кезде жаңағы 4-5 вариантта барлығы нұсқасы түсіп қалды да. Ең бірінші жаңағы студент кезінде жасаған нұсқасына келіп сол қалды ма? Сол қалды, сол шықты енді. Ол бір интуиция деп ойлаймын жұмыс жасағанда. Ал спектакль енді содан бері шықты. Қаншама жүз рет ойналды. Қаншама мың көрерменге көрсетілді. Әлі күнге дейін спектакль шыққаннан жете алмай жатқан көрермендер көп. Билет алып үлгермей қалады. 10-15 минутта билет өтіп кетеді, содан үлгермей қалады. Жаңағындай сезім сапары деп жаңағы гастрольдік сапар. Иә.
Енді спектакль, мен қою білем спектакльді арғарай, ол спектакльді жарнамалау, спектакльді арғарай халыққа кеңінен көрсету, ол енді директордың ісі ғой енді. Басқалардың қолында ғой енді. Талғат Қамқабайұлы, осы Мүсірепов театрының директоры, сол кісі сезім сапары деген бір жоба ойлап тапты да, сол сезім сапарымен Махаббат қызық мұзы бүкіл Қазақстанға аралатып шыққан. Соның феномені неде билеттің тез сатылып кетудегі? Мен енді ойлаймын, тез сатылып кетеді билет. Махаббат қызық молжылар енді біріншіден ол Әзілхан Нұршайықов. Махаббат қызық молжылар кеңінен танылған роман. Екіншіден ол жаңағындай жақсы қойылым болды деген жаңағы сарафанный радио дейді ғой. Сол арқылы тарап кеткен. Үшіншіден енді актерлық ойын, соның барлығы әсер етеді ғой. Негізі көп әндер спектакльдің Ербол Нариманұлының тамаша композиторлық әндері, солар барлығын, мен ойымша бір төртіншіден бір халық махаббатқа неді, зәру сияқты мен ойымша. Шөлдеп жүрген сияқты. Махаббатқа, тазалыққа, адалдыққа, қоғам қазір енді өзгерді ғой, жасыратын жоқ. Соны жаңағы махаббатқа, бір адалдыққа, сол замандағы бір тазалықты әлі де аңсайды. Қыздар да аңсайды, ұлдар да аңсайды, жігіттер де аңсайды. Бірақ соған бір ұқсауға талпынатын адамдар азды болып жатқанда бәрібір. Соны келіп өзінің несін спектакльден алатын сияқты. Сондай, осындай бір заман болған екен деп. Сондықтан мен ойымша, қанша дегенмен біз енді спектакльді жаңаша спектакльдер ретінде қойдық, әндері де барлық. Бірақ енді осы халыққа керемет өтіп кетеді, білмеймін енді. Бірақ бір нәрсені менен махаббат қызық молжыларды сөзсіз қоя беретін едім репертуарға. Бірақ ол көп ойнағаннан актерлар да шаршайды ғой мәселе. Көні Шерхан өзі актер түсінеді, қайта-қайта ойнай берсең сен де шаршайсың ғой. Сондықтан махаббат қызық молжылар спектаклінің екіншінде дыханиясын ашу керек. Жаңа құрамдар дайындап жатырмын, жаңа жас актерлар, оны ары қарай эстафетаны алып кету керек. Спектакль ары қарай жақсы қалыпты сақталу үшін. Тамаша. Қымбат көрермендер, бүгін Мархабаттың төрінде белгілі режиссер Фархат Молдағали бүгін бізде қонақта. Негізі Фархаттың осы уақытқа дейінгі қойылған спектакльдері «Баянсыз ба», «Құлагер», «Махаббат қызық молжылдар», Шам театрында номер 37, кеше ғана да тұсауы кесілген Иран конференциясы, одан кейін Алатау дәстүрлі өнер театрында мәмілік спектаклі, осының барлығын негізі қазір мойындауымыз керек кассалы спектакльдердің қатарына жатқызуға болады. Аншлагпен. Аншлагпен өтеді. Бұл енді Фархат Молдағалидің феномені неде? Мен енді бұлай ойлаймын. Спектакльдердің енді осыншалықты енді барлығы әртүрлі спектакльдер. Бұлар жаңағындай барлығы комедия болса, кассовый дейтіндей. Біз өзіміз үшін, өзім үшін де бір үлкен дүниені аштықта спектакльдің барлығы халықтың сұранысына ие бола алады. Тек жаңағындай баяғыда махаббат, жетім тағдыр, қош бол бірдеңе де сондай спектакльдер ғана кассовый болатын. А қазіргі уақытта енді әр спектакльдер кассовый болуға лайықты. Енді мен ойлаймын, ол феномені мынада жатыр деп ойлаймын. Спектакльді, менің феноменім спектакльдерді үлкен махаббатпен жасаймын. Былай жатқанда өзім қаламаған спектакльді қоймаймын. Яғни жанын берді. Мысалға Шерхан өзінің қалаған керемет сүйікті ролін ойнаса, ол жан беріп сәтті шығарады. А егер оған жаңағындай театр осыны ойнайсың, өйткені сен бізде жала қалып отырсың деп жаңағындай ойлатпайса, мәжбүрлесе, онда ол спектакльдің бір қандай бір роль жасауға болады деген сияқты. Сондықтан мен ойлаймын, бірінші Фархат Молдағалидің феномені, ол мен өзім жақсы көрген, өзімді жанымды тербеген, өзім қызыққан дүниелерді қоямын. Сол өзім қызыққан дүниені мен актерларды қызықтыра аламын. Актерларды жаңағы сол дүниемен ауырта аламын деп ойлаймын. Ал спектакльдердің аншлаг болуы қазіргі кезде көрермен театрға шынымен де бетбұрысы өте жақсы. Ал спектакльдер аншлаг болып атса, оның барлығы мен ойлаймын, жақсы спектакль
дер дүниеге келіп жатыр. Фархат мырза, енді мынау әңгімеміз жұмыс-жұмыс болып кетті ғой. Кішкене сұхбатымызды бір басқа сарынға бірден бұрғым келіп отыр. Білуімше, сіздің жарыңыз өнер саласынан. Солай ғой. Онша айта бермейді екенсіз. Жоқ, неге мен онша сұрай бермеген шығарсыз. Мен кейбір кезде кейбір кезде шынымен анандай бар ғой. Сұхбат болсын, не болсын. Бір кездер ана дүние болған спектакльдер туралы айтып жалыққан кездерім ше. Қазірдің өзінде бір андай біреу құлагер десе немесе қара көз жаңағыдай сұрай бастаса, жаңағы спектакльдердің жаңағы бір дүниесін, соңғы спектакльдерді ғана айтқым келеді оның бәрінен. Біз отбасымызбен сол өнердеміз. Ғабит Мүсірепов театрында актриса, жаңағы кенішеңіздің есімі кім? Мадина Өсербаева деген актриса. Сондықтан мен енді ең бірінші осы Қарагөз спектаклінде Қарагөз ролін ойнаған. Сондықтан біз о баста Қызылжардан бері жаңағы былайша айтқанда Қарагөз спектаклі арқылы шығармашылық байланыста болдыңыз. Шығармашылық жолымыз нақты басталды ғой енді былайша айтқанда. Нұржан Асылхан деген тамаша актердің Нарша деген образы арқылы, Мадина Өсербаеваның Қарагөз ролі арқылы, Фархат Молдағали Қарагөз спектаклі арқылы былайша айтқанда сол спектакль маған бір үлкен дем берді ғой негізі. Дем берді. Жалпы Қазақстанға Фархат Молдағали деген режиссерді ашты. Оны біз сондай бір жаңағы үлкен осындай бір резонанс тудырады деп ойлаған жоқпыз. Өзіміз жұмыс жасай бердік. Сол кезден бері былайша айтқанда енді үйде әрине біз отбасымыз, бірақ жұмыста әріптеспіз. Қызымыз бар, жақсы атмосферада, обычный отбасы ретінде өмір сүріп жатыр. Жаңа үй, жаңа көлік. Қазір кішкентайымен үйде отыр, иә, Мадина ханым? Жоқ, мы қазір енді жұмысқа шықты, қазір жұмыс жасап жатыр, иә. Біраз үйде болды, бірақ қазір енді біздің театрымыздағы репертуарлардың біразінде спектакльдер бар, соларды ойнап жатыр. Сондықтан енді әрі қарай өмір жалғасып жатыр. Бірақ енді үйде біз жаңа көп ойлайды, үйге барғанда сендер театр туралы әңгімеді. Біз үйге барғанда театр туралы сөйлеспейміз. Жаңағы рөл талқылайсың, ондай емес. Өйткені өзіміз күні бойы жұмыстан шаршап келеміз ғой, театр театр болып. Содан кейін үйде үйде сіз әкесіз, келіншегіңіз аяулы жар. Енді Фархат мырза келгеніңізге көп-көп рахмет. Енді бүгін Фархат мырза алғыс айту күні. Көрерменге тілегіңіз болса, мерекемен құттықтасаңыз. Бүгін енді алғыс айту күнінде барша ұстаздарымызға, ата-анамызға, осы дүниеге алып келген әріптестерімізге, жанымызда жүрген отбасымызға, әрқашан қолдап жүретін балаларымызға бар үшін алғыс айтамыз. Көрермендерге осындай театрға келіп жүргендер үшін де алғыс айтамыз. Бүгін 1 наурыз, тағы да бір үлкен бір оқиға болып жатыр. Мен соны айта кеткім келіп тұр. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, тамаша актриса Лидия Каден бүгін сахнаға аяқ басып шыққанына жаңағындай тура 50 жыл болып жатыр. Лидия апайымызды осы алғыс айту күнінде осы біздің театрымызға сіңіріп жатқан еңбегі үшін алғыс айта отырып бүгінгі тамаша жаңағы мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. 50 жыл театрдың сахнасында деген ол енді менің ойымша үлкен бір ерліктерге жатқызуға болады. Сондықтан бүгін кешке Баян Сызбақ спектаклінде Лидия апайымыз өзі ойнайды. Спектакльден кейін шығып барлығымыз құттықтаймыз. Сондай біздің театрымызда үлкен жаңалық болып жатыр. Барлық көрерменді театрға шақырамыз. Театрға барыңыздар. Ал биігіңізден түспеңіз, Фархат мырза. Рахмет. Абыройыңыз асқақтай берсін, шығармашылық табыс. Сіздерге де рахмет. Кеп тұрыңыз. Рахмет көп-көп. Жеке мәліметтеріміздің қауіпсіздігі жайлы біліңіз келсе, цифрлық құқық маманының кеңесіне құлақ түріңіз. Цифрлық құқық дегеніміз әмбебап адам құқықтары бар ғой. Сол цифрлық ортада қорғалуы. Кибербуллинг деп есептеген материалды бір күнде 24 сағаттың ішінде өшіру керек. Қазір жасанды интеллекті реттейтін әзірге заң жоқ. Біздің ең сүйенетін нәрсеміз біздің сыни ойлауымыз. Құрметті көрермен, мархабат бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Енді Наргиз, Шерхан басқа бөлмеде келесі қонақтарымыздан
сұхбат алып жатыр, сондықтан енді өзіміз отырып шай-шек айдарын бастай берейік. Жақсы, сол сені Жандәурен кел менің жаныма отыр, саған шай құйып берейін деп өзім айтайын деп отырғам. Сөйтсем өзің келіп отырып апсың ғой. Ал жақсы, саған шай құйып берейін мен. Наргиз, екеуміз жеке қалып, осылай шай ішпегелі біраз болды, да? Сол ғой. Кейде бізге осылай жақын адамдарымызбен бірге шай ішіп, әңгімелесіп, шүйіркелесіп, жақсы бір әңгімелер айтқан жетіспей жатады Жандәурен. Сол үшін... Қандай дам дегенде? Сондай ақ бізді қазір Мархабат бағдарламасын тамашалап отырған көрермендер, ас ішіп отқан жандар болса, астарыңыз дәмді болсын. Бүгін алғыс айту күні, алғыс айту күні құтты болсын. Бал қосыпсыз ғой шайыңызға. Дәмді ме? Дәмді болды. Болса енді, Наргиз, менің қамымды ойлап, осылай шайын беріп жатқаныңа көп рахмет. Саған да алғысым шексіз, Наргиз. Оқасы жоқ. Неше жылдың жүзі болды екеуміз осылай эфирде жүргенімізге? Шай үшін мен өте дәмді екен. Екеуміз осылай бірге жұмыс істеп жүргенімізге бір 7-8 жылдай уақыт болды, Жандәурен. Тайғылындай тебісіп, бірге өскен бір бауырлар сияқты болып кеттік қой. Иә. Саған рахмет енді. Кез келген жағдайда көңіл күйімді көтеруге тырысатының үшін, жақсылығымды асырып, жамандығымды жасырып жүргенің үшін, жалпы Мархабат бағдарламасын көрермендеріне де алғысымыз шексіз. Талғамдарыңыз керемет. Тамаша, осылай біздің бағдарламамызды көріп, бізбен бірге болып жүре беріңіздер. Я, енді шай ішейік айдары, Жандәурен. Мынау қазіргі таңда ақпарат деген нәрсе өте көп. Я, қайда кірсең де, әлеуметтік желілер, газет, журнал, одан кейін тіпті Telegram, мысалы, басқа да қосымшалар бар. Қайсы бірін ашып қалсаң да ақпарат өте көп, тіпті адамдардың өздерімен де сөйлессең, олардан да ақпарат аласың, yeah? Және біздің құрметті көрермен алған әрбір естіген жаңағы ақпаратымыз біздің өмірімізге, санамызға, көңіл күйімізге әсер етеді. Сол үшін барынша позитивті, жақсы жаңалықтар біліп, жаңалықтар естуге тырысыңыздар. Үнемі Шерхан айтатын еді ғой жақсы жаңалықты. Енді бүгін өзің айтсаң. Қандай жақсы жаңалық болып жатыр? Құрмет көрермен, иә, менде жақсы жаңалық бар. Қазақстан қазір әлемдегі әйгілі Google және Amazon компанияларымен бірігіп, суперкомпьютер жасауды жоспарлап жатыр. Тамаша. Қазір келіссөздер жүргізілуде. Енді Жандәурен, суперкомпьютер дегенді естуің бар ма? Не екенін білесің бе? Енді супер қаһарман дегенді естуім бар, енді суперкомпьютер дегенді қазір сенен естіп отырмын. Суперкомпьютер деген ол қарапайым компьютерден басты айырмашылығы бір уақытта бірнеше операциялар жасай алады. Аха. Мысалы, енді өзің білесің, коронавирус эпидемиясы, иә, сондай бір аурулар, пандемия кезі болды мысалы, алдын ала сондай ауруларды болжайды екен. Физиктер үшін де қуанышты жаңалық, мынау астрофизиканы да болжайды екен. Одан кейін автомобильдерді, мысалы, ұшақтарды, жалпы ғарыш кемелерінде құрастыруға мүмкіндігі бар. Мәссаған. Наргиз, енді сен керемет жаңалықты айтып бөлістің, жасанды интеллект деп жатамыз ғой. Оған да бір көмек бар шығар осы суперкомпьютердің, иә? Суперкомпьютер арқылы жасанды интеллект жасайтын жаңағы сол салада да зерттеулер жүргізуге болады. Ең бастысы, қысқа уақыттың ішінде бірнеше операцияларды орындауға мүмкіндік туып жатыр. Өзімізде де бар ғой, Наргиз. Бізде де бар ғой. Біздің де IT саламыз, Қазақстанның IT саласы да керемет дамып жатыр. Иә. Әсіресе, мысалы, Иван сияқты келген адамдарға, Қазақстанға келіп жатқан туристер үшін де, 4 айға келіп қонақ болып кететіндер бар. Олар да айтып жатады, сендерде IT саласы күшті дамыған деп. Оның үстіне мысалы, өзіміздің өнім Егов-ымыз бар. Қосымшалар қандай тамаша, иә? Бірнеше секундтың ішінде өзіңе қажетті құжатты ала саласың. Мысалы, кезінде халыққа қызмет көрсету орталығына барып, бірнеше сағатта кезекте тұратын едік қой. Наргиз. Ты қазір үйде отырып та, мысалы, қосымшаны ашып жібересің, Егов кезет. Одан кейін өзіңе қажетті батырмаларды басып, ақпарат ала аласың, тіпті тапсырыс беруге болады, мысалы, бір анықтаманы алу үшін. Барасың да, немесе оны жаңа барып, болмаса, саған пошта арқылы жібере салады, содан шығарып, дап дайын құжат өзің қолыңда, мысалы, аздаған уақыттың ішінде пайда болады. Енді Наргиз, жақсы жаңалық үшін саған көп-көп рахмет. Иә, жақсы жаңалықты күніне айтып бізбен бөлісіп отыр, енді шай кішкене аз болып қалды. Қазір тағы шай құйсаң. Енді, Наргиз, бұның барлығы ғылыми жаңалықтар ғой енді. Мен жақында ғана әлеуметтік желіден бір бейне көрдім. Сондай жып-жылы.
Енді ол бейнені көрген уақытта, Наргиз, сенің мектеп кезің есіңе түсетін шығар. Бірінші зер салып, назар аударып, бейне материалға көз жүгірт. Жақсы? Көрекші. Қандай видео болды екен бұл? Қандай жып-жылы бейне, я, Наргиз? Я, шынменде, на балапандар жарап тұр енді. Еден жуатын апайымызды осылай мерекесімен құтықтап, туған күні болу керек, 60 жасын тойлап, құтықтап, осылай енді елеп ескеріп жатыр. Енді тамаша, негізі адамдар мамандыққа, оның жағдайына. Деңгейіне, жағдайына бөлінбеу керек. Адамда негізі мейірім жетпей жатады ғой көбіне. Негіз, Жандаурен, әлемді сұлық құтқарады деп айтып жатамыз ғой. Енді ол, білмеймін, меніңше әлемді мейірімділік құтқаратын сияқты. Жақындарымызға мейірімді болып жүрейік. Дұрыс айтасың, Наргиз. Әлеуметтік желіде отырасың ғой сен. Иә. Енді көбіміз әлеуметтік желіде отырамыз ғой. Желіде отырмайтын адам жоқ шығар. Иә. Енді бәріміз ғой әлеуметтік желіде отырамыз. Енді бір жақсы жері әлеуметтік желінің, екеуміз мысалы сөйлесе аламыз. Жақсы-жақсы ақпаратты бөлісе аламыз көрермендермен. Бірақ бір кемшілігі бар. Сен туралы мәліметті тексерместен барлығы алалады, көре алады, немесе тарата алады. Осының барлығын негізі цифрлық құқық саласы зерттейді, реттейді. Ендеше дәл осы саланың маманын бүгін Мархабатқа шақырған едік. Онда Жандаурен қонағымызды мен таныстырайын. Мархабаттың төрінде цифрлық құқық маманы Мөлдір Өтегенова қошеметпен қарсы алайық. Мархабат, Мөлдір ханым. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Келдіңіз. Ал, төрледіңіз. Жайғасыңыз, Мөлдір ханым. Рахмет. Мөлдір ханым, студиямызға қош келдіңіз. Цифрлық құқық маманы дедік. Жалпы қарапайым көрермендерге түсіндіріп өтіңізші, цифрлық құқық маманы немен айналысады? Цифрлық құқық маманы деген кім? Негізінен цифрлық құқық маманы бірнеше салаға бөлінеді. Біреулер IT, техникамен жұмыс істейтін адамдар, және заң юрист дейміз ғой, заң саласындағы адамдар және зерттеушілер. Мен мысалға осы Орталық Азияда жоба бастадық осы цифрлық құқық саласындағы. Сондықтан біз журналистер, осындай зерттеушілер және басқа да мамандарды біріктіретін, сондай бірге қандай да бір күш жасайтын сондай жобаны ұйымдастырамын. Аха. Енді қарапайым тілмен түсіндіріп беріңізші, цифрлық құқықтың мамандары. Иә, мамансыз ғой енді. Сіздің қызметіңіз не? Не істейсіз? Біз қазіргі Қазақстанның мысалға, заңнамасындағы, заңындағы, қандай да бір құжаттарындағы цифрлық құқықты бұзатын қандай да бір пункттерді немесе кейбір бөліктерін талдап, соны мемлекетке айтып, немесе бүкіл халыққа, мысалға, журналистердің жұмысы ретінде түсіндіріп, неге бұл бізге қалыпты, неге бізге цифрлық құқықтар қажет. Мысалға, естеріңізде болса, кибербуллингнан балаларды қорғау деген заң жобасы болды. Ол жерде оның ішінде қандай да бір пункттер болды. Мысалға, әлеуметтік желілер, халықаралық платформалар Қазақстанда өз офисін орнату керек, ашу керек, және оның бастығы мысалға Қазақстан азаматы болу керек. Сосын кибербуллинг деп есептеген материалды бір күнде 24 сағаттың ішінде өшіру керек деген талаптар қойды. Негізінде егер ол талаптарды мемлекет халықаралық платформалар орындамаса, олар Қазақстанда, Қазақстан территориясында бұғатталатын еді. Және бізбен сіз Инстаграм, WhatsApp немесе басқа да бір платформаларды қолдана алмаушы едік. Ал қазір сөз бостандығы бізде әлеуметтік желілерде. Бұл біздің сөз бостандығымызға, демократиямызға қандай да бір үлкен проблема болушы еді. Енді Мөлдір ханым, жалпы көрермендерінде есінде шығар, негізі осыдан бір-екі жыл бұрын әлеуметтік желілерде ойындардың неше түрлісі шықты. Мысалы, балаларға бір тапсырма береді деген сияқты. Егер ол ойын жабылды барлығы, мәселе шешілді. Бірақ дегенмен де, жалпы сондай бір тағы да ойындар шығатын болса, оны алдын ала, сондай өз-өзінен өшеме?
Он қалай жасауға болады? Қалай анықтайсыздар? Жалпы цифрлық құқық мамандары бұл жағынан қандай жұмыстар жасап жатыр? Негізінен бұндай ойындарды мемлекет бақылап отыру керек. Негізінде мемлекеттің өзінің реттейтін заңнамалары бар, мысалға. Ақпараттандыру, немесе цифрлық информатизация, немесе тағы да... Негізі біздің өзіміздің министрлікте бар цифрлық құқық бойынша. Олар қадағалауы керек. Біздің айтатын затымыз ол мемлекеттің біздің құқықтарымызды егер бұзса, немесе кейбір жерінде байқамай қалса, білмей жатса, біз оларға хабарды таратамыз, айтамыз, осы жер, мына жері дұрыс емес, халықаралық стандарттарға келмейді деп. Және... Құлақ аса ма жалпы сіздердің айтқан дүниеге? Бұл қиын дүние негізінде, өйткені құқыққа келгенде мемлекеттің өз мүддесі бар, адам халықтың өз мүддесі бар, және бұл екі жақты бір кейде дискуссия деп айтсам да болады. Дискуссия пікір талас болып кетеді. Сондықтан мемлекет барынша қадағалағысы келеді, барлығын қарап, біліп отырғысы келеді. Бір жағынан адам құқықтары бар, еркіндік бар, бостандық бар, сол екі жақта қалып қаламыз. Ал егер ойынға келетін болсақ, бұл адамдардың өзінің ақпараттануына да қатысты. Мысалға, ата-аналар балалары қандай контентті қолданып жатыр, не қарап отыр, не ойнап отыр деген сияқты, ата-ана режимі деген бір телефонда. Ондайды қосып, қондырып, қарап, қадағалап отырса, ондай жағдайлар болмайды. Мөлдір ханым, менің басымда мынадай жағдай болған. Екі жылдай уақыт бұрын менің жеке куәлігім жаңағы жоғалып кетті. Сөмкеммен бірге алып кеткен енді автобуста. Сөйтіп, жеке деректерім, сол жеке куәлігімнің жалпы толықтай суреті әлеуметтік желіге тарап кеткен ғой. Сөйтіп, барлық нөмір, жаңағы РСН нөмірі бар, куәліктің өзінің нөмірі бар, барлығы мысалы әлеуметтік желіде қол жетімді болып қалды. Ол ақпаратты кез келген адам біле алады. Енді әркім жаңақ өзінің хитрық әрекеттеріне пайдалана алады. Сонда жағдай болған кезде біздің көрермендер жалпы не істеу керек? Қазіргі уақытта адамның қауіпсіздігіне қауіп төндіретін бір ақпарат болса, ол қазір сенситив жеке дерек болып есептеледі. Мысалға ертең мен сіздердің бағдарламаңызда болдым деп сурет салсам болады. Бірақ бүгін маған ол сенситив болуы мүмкін. Бірақ бір жағынан өзгерте алмайтын жеке деректер бар. Мысалға сіздің ресейн нөміріңіз, сіздің өмір бойы бірақ нөміріңіз болады. Немесе биометрияңыз, мысалға қолыңыздағы отпечаток пальцы дейді ғой. Немесе бетіңіздегі өз сіздің түріңіз, ерекшеліктеріңіз, ол сіз өзгерте алмайсыз оны, иә? Ол өте сіздің жеке сенситив деп айтсақ та болады, жеке деректеріңіз табылады. Егер ол тарап кетсе, сіз полицияға барып, өтініш жазу керек, сіз немесе арыз. Сіз ол адамды тауып, немесе оның өшіруін талап етсеңіз болады. Барынша ешқайда заттарыңызды қалдырмауға, егер мысалға қандайда сайт, немесе әлеуметтік желі ақпарат сұраса, минимал ақпарат беруге, мысалға басқа бір девайстарыңыз, ноутбуктарыңыз, қастарыңызды алып жүруге тұрсыңыз, және жоғалтып алмауға тұрсыңыз. Бар жасай алатыныңыз сол мемлекеттен өтініш беріп, өшіруін талап етіп. Мөлдір ханым, онда менің жеке деректерім ғаламторға, әлеуметтік желіге тарады. Мен сол әлеуметтік желіге тараған дүниелерді скрин жасап, полицияға барам. Сөйтіп, арыз өтініш жазам. Сосын, әрі қарай, ол жұмыспен қорғау органдарындағы кісілер айналса. Өкілетті органдар біздің комиссия. Ол неше күнде шешіледі? Әртүрлі жеке жағдайларға байланысты, сондықтан мынандай уақыт деп айта алмаймыз. Сіздердің жалпы атқарып жатқан қызметтеріңіз ол интернеттегі жеке деректерді қорғау ғой. Тек жеке деректер емес. Қорғалу соны бір түсіндіру. Цифрлық құқық дегеніміз не соны айтып кетейін. Біріншіден, цифрлық құқық дегеніміз жалпы әмбебап адам құқықтары бар ғой. Сол цифрлық ортада қорғалуы. Адам құқықтарын сақтау мемлекеттің мүддесі, және цифрлық құқықты сақтау мемлекеттің мүддесі болып табылады, және бізбен сіздің. Қазақстанда 90%-тен көп адам интернетті қолданады, және бәрімізде жеке деректердің иесіміз. Сондықтан, біріншіден, кейбір елдерде, мысалға Финляндияда интернетке қол жеткізу деген кәдімгідей конституцияда жазылған. Бізде ондай емес, мысалға. Бірақ интернетті бұғаттау, немесе қандай да бір сайтты өшіру, қандай да ақпаратты өшіру, немесе өшпенділік тілі, немесе жалған ақпарат,
қорлау, кибербуллинг, зорлық-зомбылық, қандайда бір жеке деректерді тарату, соның барлығы осы... Немесе қандайда бір мемлекеттік шектеу қой. Мысалға, Ресейде мета платформалары жұмыс істемейді. Иә. Yeah. Иә, yeah, сол сияқты сұрақтармен айналысамыз. Аха, жақсы түсінікті, Мөлдір ханым. Енді құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, бізде бүгін Мархабатта қонақта цифрлық құқық маманы Мөлдір Өтегенова. Мөлдір ханым, қазір енді жасанды интеллект деп жатырмыз. Жасанды интеллектпен көп нәрсе істеуге болады. Тіпті айтпаған сөздерді айтқызуға, әуен жаңа ән айтып видеоға мысалы, одан кейін бір екі адамның телефонмен сөйлескеніне дейін қазір жасанды интеллект арқылы жасап жатыр. Иә. Аха. Түрін. Жалпы осыдан қалай қорғанамыз? Цифрлық құққа әсері бар ма? Расымен де. Әрине, өйткені осы жасанды интеллект арқылы көп нәрсе жасап, дезинформация таратып жатады. Yeah. Мысалға, Рим папасы бір куртканы киіп алған, соны бір реклама жарнама ретінде қолданып, міне біздің курткамызды, немесе сырт киімімізді Рим папасы қолданады, немесе yeah. ол ЛГБТ-ны қолдайды екен деген сияқты. Mm-hmm. Немесе Трампты полиция ұстап алыпты деген суреттерді де, немесе Нұрлан Сабуров пен Тина Канделакидің сөйлесуі. Және, yeah. Және мысалға чат біз бен сіздің сөйлесіп отырғанымызды барлығын қолдан жасауға болады. Uh-huh. Және оларды анықтайтын да құралдар бар. Жасанды интеллекттер бар. Uh-huh. Бірақ оны анықтайтын құралдар, фейк жасайтын құралдарға қарағанда кеш дамиды. Uh-huh. Және кейде олар таппай қалуы да мүмкін. Сондықтан әзірше біздің ең сүйенетін нәрсеміз, біздің сыни ойлауымыз, әр детальға қарап, мысалға, қазір жасанды интеллект қолдарды өте жаман жасайды, мысалға, 6 саусақ, 10 саусақ, немесе қандайда бір блюр эффектісі бар. Ол бірақ енді күн сайын дамып жатыр ғой жасанды yeah. интеллект. Сондықтан біз сыни ойлауымызды дамытуымыз керек, және басқа да қандай да бір мүмкін IT мамандар, немесе қандай да бір жаңа жас буын дейміз ғой, жас буын датамен жұмыс істейтін адамдар, немесе тағы да басқа ойлап табатын командалар болса, егер осындай қандай да бір инструмент тапса, мен ойымша керемет болар еді. Мөлдір ханым, сыни ойлай білуіміз керек деп айтып отырсыз ғой. Енді бізге оны ешкім үйретпесе, мысалы, біз енді жалпы IT саласы күннен күнге дамып жатыр ғой, жасанды интеллект пайда болады, одан кейін чат GPT мысалы, соның барлығы дамып жатқан кезде бәрібір мектеп кезден балаларға бір түсіндіру жұмыстары жүру керек сияқты мысалы. Yeah. Ақпаратты қарап отырып, мысалы, біле беру үшін ау өтірік болу мүмкін, фейк, мана жасанды интеллект жасады. Иә, мынадай белгілері бар жасанды интеллект. Тіпті журналистердің өзіне де бір тренингтер өткізу керек. Осы жағы қалай болып жатыр бізде? Иә, біріншіден заң жағынан айтып кетсем, қазір жасанды интеллекті реттейтін әзірге заң жоқ. Және әлеуметтік желілердің өзі сізге не көрсету керегін сол жасанды интеллект шешеді. Мысалға, сізге мынау қызық болу мүмкін деп соны көрсетеді. Одан кейін бүкіл құқық бұзушылықтарды да автоматтандырылған, мысалға жасанды интеллект мұны мысалға кибербуллинг деп санау мүмкін, және өшіріп тастау мүмкін қандай да контентті. Сондықтан бүкіл әлемдік сарапшылар бұны қалай реттеуге болады деген сұрақты қойып жатыр. Иә, мен сізбен келісемін. Кішкентай кезімізден, мысалға, сыни ойлауды үйретсек, қандай маркерлар бар, қандай ақпаратты тексеру керек, қалай оқу керек, және тағы да басқа тренингтер немесе сабақтар өткізсек, өте керемет болар еді, өйткені өзіңіз білесіздер, WhatsApp-та тарап жатқан неше түрлі ақпаратты, ақпаратқа біз сен қаламыз. Yeah. Және бағана сіздер айтып кеттіңіздер ғой, жасанды интеллект, суперкомпьютерді қолданылады. Yeah. Суперкомпьютер жасасақ, ол жасанды интеллект негізінде болады. Mm. Ал жасанды интеллект әрі дамымайынша, менің ойымша, кішкене қиындықтар. Yeah. Бұл енді жаңадан дамып келе жатқан нәрсе болғандықтан, біз әлі көп зерттеуіміз керек. Түсіндіру жұмыстары қалай болып жатыр жалпы? Түсіндіру жұмыстары, мысалға, бізде Қазақстанның өзінде цифрлық құқық, немесе сыни ойлау деген тақырыптарға
біз медианет және тағы да басқа үкіметтік емес ұйымдар, тренерлер тегін ақпараттық жұмыс жасайды. Негізі мемлекеттік сайттардан қарасаңыздар да болады. Мөлдір ханым, жаңа біз әлеуметтік желі деп айтқанымыз ол ВКонтакте болуы мүмкін, Фейсбук болуы мүмкін. Жалпы қазір WhatsApp-қа келген дүниелерге біз өте қатты сенеміз. Біздің жеке деректеріміз сол WhatsApp-тан тарап кетпес үшін қалай қорғанамыз? Жаңа сіз айттыңыз, көп мәлімет бермеуге тырысыңыз дедіңіз. Одан бөлек қалай қорғанамыз біз? Қазір қағаз, ақ қағаздың өзі, қағаздағы жазылған деректің өзі жеке дерек болып есептеледі. Мысалға, біздің қандай да бір келісім шартымыз біреулер бір жерде ұмытып кетеді, бірақ ол жерде қаншама ақпарат жатыр, иә? Қаншама үйін, немесе тағы да сіздің қанша жалақы алатыныңыз, немесе тағы басқа. Және мен өзім көретінім, көп адам жеке куәлігін WhatsApp-тан жіберіп жатады, иә? Иә. Мен мысалы жіберемін. Және басқа да деректерін, құжаттарын суретке түсіріп, WhatsApp-тан жібере салады. Ал WhatsApp-тан бұзып алу негізі хакерлер жасай алатын зат. Сондықтан WhatsApp және тағы да басқа бір желілерде бөліспеген дұрыс. Өзіңіздің құжаттарыңызды пошта немесе тағы да басқа бір қауіпсіз жолдарды көрсеңіздер. Мысалға сигнал. Біз қолданатынымыз сигнал ол деректерді сақтап қалмайды. Ал WhatsApp сақтап қалады. Ақпаратты қауіпсіздік деген ол процесс. Ешқашан сіз өзіңізді бір қауіпсіз сезінбейсіз, сол үшін әрқашан парольдеріңізді ауыстырып, жеке деректеріңіз қайда жатқанын, кім оның иесі екенін, қазір оның қандай құқықтары бар екенін сол туралы ойлап, барынша азайтуға тырысу керек. Бірақ мынадай да адамдар бар ғой, мысалы, жаңа сіз айттыңыз, құпия сөзді ауыстырып отыру керек дедіңіз, иә? Құпия сөзді ауыстырып отырып ұмытып қалатын адамдар бар ғой. Иә, қазір оны қайда жазып қоямыз? Қазір неше түрлі инструменттер бар ғой, KeePass деген, мысалға, сіз өзіңіз басыңызды ұстамайсыз, сол KeePass-тың ішіне өз бүкіл парольдеріңізді жазып қойсаңыздар болады, сақтап қойсаңыз. Жақсы, енді көрерменге Мөлдір ханым, цифрлық құқық жайында жалпы мынау жеке деректерді қорғау үшін не істеу керек, жалпы бір екі-үш лайфхак айтып жіберсеңіз. Бірінші, кім ол жеке деректің иесі, қазір кімде оған қандай доступ бар деп ойлаңыз. Және адамдар да жеке деректің иесі, мысалға менің дерегімді сіз білуіңіз мүмкін. Ол жағынан хабардар болып, жеке дерегіңізді қайда жіберуіңіз керек, қалай жібердіңіз, қай жерде бар, барлығын өшіріп тастауға, артынан із қалдырым, мысалға цифрлық із деп айтамыз. Цифрлық із қалдырмауға тырысыңыз. Қандай да бір осындай құжаттарыңыз болса, ешқашан оларды тастап кетпеңіз. Ең бірінші менің ең маңызды деп айтсам да болады кеңесім, ешқашан ноутбук немесе қандай да бір девайстарыңызды өзіңізден бөлек басқа жерге тастап кетпеңіз және құпия сөздер қолданыңыз. Көп-көп рахмет Мөлдір ханым, келгеніңізге. Біздің Мархабаттың көрермендері жақсы ақпарат ала алды деген ойдамыз. Цифрлық құқығымызды білейік. Әрине. Солай. Мөлдір ханым, көп рахмет, келіп тұрсыз. Көп рахмет. Мархабат. Сау болыңыздар. Жүргізушілердің сегіз қырлы бір сырлы деп шақырған әншісі кім? Өзіме арнаған ән негізі Лапылда деген. Әнге сөз жазған кезде өзіме қатты қараймын. Фольк альбом түп тамыр үңілген дұрыс деп ойлаймын. Тіпті қазір бір нәрсені мойындап айтайын. Құрметті көрермен, Мархабат бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Наргиз, сенің сүйікті сәтің келді. Менің сүйікті сәтім демек қазір ән тыңдаймыз. Yeah, көрермендерде ән тыңдағысы келіп отырған шығар. Наргиз, негізі маған тағы алғыс айтқың келіп отырған жоқ па осылай сенің сүйікті сәтіңді есіме салғаным үшін бе? Yeah. Жандәурен, мен саған күнде алғыс айтсам да артық емес. Себебі, Жандәурен, білем ғой мен сенің аузын ашсаң жүрегі көрінетін жандар қатарында екенін. Жаңа мейірімділік жайлы айтып жатырмыз ғой, құрметті көрермен. Сол мейірімділік деген нәрсе осы Жандәуренде шынымен бар. Өзі тұнып тұрған. Наргиз, мен ешқайда кетейін деп жатқан жоқпын. Наргиз, сенің жаныңда қалам. Сол үшін саған алғыс айтқым келеді, Жандәурен. Күліп осылай менің өміріме нұр сияқты өзінің бір жаңағыдай жарығыңды шашып, нұрыңды шашып, жанында досым болып жүре бер. Әріптес болып. Әмин, әмин. Сен де, Наргиз, жүре бер. Енді, Наргиз, сенің сүйікті сәтің деп айттым. Қазір біздің студиямызға сегіз қырлы, бір сырлы жігіт келеді. Өзі әнші, өзі әртүрлі аспапта ойнайды. Солай ма? Иә, композитор, әнші, кәсіби музыкант. Назарбек Мархабат.
Қош келдіңіз. Қайырлы күн. Қош келдіңіз. Ал, сәлем. Алғыс айту күні құтты болсын. Иә, құтты болсын. Төрлетіңіз. Жайғасыңыз. Эй, лапылда. Эй, лапылда, жаздай жалғында. Негізі сол ән арқылы танимыз сізді өзі. Иә. Рахмет. Негізі оған дейін «Зауал» деген әндер болды, мұңды меланхоличный әндер болды. Сосын өзіме арнаған ән негізі «Лапылда» деген «Лапылдап», «Жаса жалғанда барыңда», «Достарың барыңда» деген сияқты мағанада. Одан кейін «Жынырат» деген әніңіз бар? Кейіннен «Жынырат». Оның тарихы бөлек. Оның тарихы бөлек пе? Ол жасым 30-ға толғанда айнаға қарап тұрып шығарған әнім. Өзіме көңілім толмай. Ішкі үңілу ғой. Андай сырттағы керексіз оймен миым былғанып сөзіне көптің жиялданып деген басталғанда сөзде. Ол халық өтірік мақтауы мүмкін біреулер сырттан. Бірақ андай өз-өзіңді өзің ғана жақсы тани аласың ғой. Қазір орындап жіберейікші соны бір шумағын. Жақсы. Қолдан келгенше негізі Жынырадыны енді көп тыңдармандар біледі. Оны көбінесе бір қызығы бізде емес. Орыстар көп тыңдайды екен тыңдармандар. Бәрі переводын сұрайды, бірақ переводы сол арнайы жаңағы орыс халқы үшін. Басқа тілдегі адамдар да бар. Сол, иә, субтитр дайындағам. Сол субтитр үшін көпсі алғыс айтады, бірақ домбырамен бірінші рет орындайын деп тұрмын. Бірінші рет. Демек эксклюзив, иә. Эксклюзив. Эксклюзив. Ал. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Керексіз оймен миым былғады сөзіне көптің жиі алданып әйтеуір жүрген менде бір ғаріп өзімді өзім жүрім кері тартып бірдерін шекті бір дұйқы басып өтуде солай бұл жүйрік уақыт Уақыт, я қиялдаймын, небір нәрсен армандаймын, бірақ әрекет қылмаймын, не болған бір солмандаймын. Я кейінде, мені көргенде жынырады бейне, айнаның ашағындағы сөйле, өз-өзіне жұлқынадың. Қылқынадың жынырады кейде Мені көргенде жынырады бейнен Айнаның ар жағындағы сөйле Өз-өзінен жұлқынадың Қылқынадың жынырады Әп, бәрекелді! Шапалақ! Мінекей! Керемет, Назарбек, рахмет сізге! Негізі, әндеріңіздің арасында халық етене сүйіп тыңдаған, жақсы көріп қалған бір туынды болған шығар. Ғасыр әлдей сияқты. Негіз ғасыр әлдей болған, иә. Соны орындап берсеңіз. Сөз Құдайберген Қазбеков марқұм әні Бағлан Омаровтікі ғой. Әйелі ерге қараған заман, ершігі жерге қараған заман, шындықтың аулы тоналған заман, арманы жұрттың жоғалған заман. Еңсесі елдің түскен бір заман, өтті ғой бұрын жаманда заман, қырқына шыдап қырқ бірі қалған, Сақтасын Алла пәледен аман. Әлді, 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 ай. Әлді, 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 ай. Әлді, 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 ай. Әлді, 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 Әу, шыркен. Деген әң болып, бәлкім осан болар. Өзің жазасы әннің сөзін, әуенің? Иә, негізі өзімнің орындап жүрген авторлық әндерін, ән сөзін өзім жазам. Аранжировкасында өзім істейм. Сегіз ғырлы бір сырлы жігіт. Негізі, Назарбек, сізбен енді жақынырақ танысайықшы, сіздің әндеріңізді көбі біледі, көбі негізі түріңізді білмей жатады.
оны өзімде. Оны өзіңізде білетін шығарсыз. Енді мархабат көрермендеріне қазір енді өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Қай жақтың тумасысыз, біліміңіз? Қарағандының тумасымын. Қарағанды мамандырылған мектеп музыкалды арнайы 7 жыл оқым. Одан кейін негізі дәстүрленді оқым осы домбырамен. Сен арқа мектебінің бір кішкене арқа мектебінің арқа мектебінің арқа әуестен. Сондықтан дәстүрлі әнгенде атанам тәрбиелеп соған баулығаннан кейін домбырамды әкеден үйрендім да, содан 11 жылдық мектеп қой, негізі 7 жылын оқыдым, 5 жылдан бастап. Оны тәмамдаған соң консерватория қабырғасына түстім, осы Құрманғазы атындағы. Сонда дәстүрлі әнді 4 жыл оқыдым. Көп көрермен есті әнші деп көреді, есті әнші деп бағалайды, есті әнші деп біледі. Біз де солай ойлаймыз. Жалпы дәл осы естіліктің аржағында дәстүрлі ән жатқан секілді. Солай ма? Ая, дәл өз. Сол мектеп қой негізі. Сізді есті қылып, осылай төмен түспеуге. Я, негізі бесіктен бастап, жалпы әкем домбырада ойнағаннан кейін сіңеді ғой негізі. Қанмен келеді ол нәрсе. Әкеңізде дәстүрлі әнші болған ба сонда? Домбырамен, гитарамен ән айтатын. Дәстүрлі әнші емес, бірақ ескі, Нұрғиса Тілендиевтің әндерін, біраз әндер айтатын. Содан үйреніп, бала кезден үйде жүргеннен кейін, домбыраның үнін естігеннен кейін ба, одан кейін өкістерді дәстүрлі әнге берді, содан кейін. Дәстүрлі ән мектебі бөлек қой, ар жақтан, түп тамырдан біздің жалпы қайдан шыққанымызды бәрін бай тәрбиелеп сайтта, қай мектеп, қалай деген сияқты. Сондықтан содан эстрадаға, өз негізі мен кейін бүйтіп жүремін де, кейде өзім шүкір деймін. Ата-анама алғыс айтамын. Бүгін енді алғыс күні. Бүгін алғыс айту күні, ата-анамнан бастап алғыс айтамын, себебі осы музыка жолында бірінші дәстүрден бастаған дұрыс болды. Ал жаңағындай қазір эстрадаға бірден келу, ол кейбір жерде жаңағы сөздің құндылығын түсінбей жатамыз, сондай нәрселер бар да. Әнге сөз жазған кезде өзіме қатты қараймын. Сондықтан жаңағы дәстүрдің әрине септігі мол. Неге осы сіз сияқты талантты қыз жігіттер әлеуметтік желіні, танымалдылықты ойламайды да, тек қана өз әлемінде ғана жүре береді? Оқшауланып, өзінің әлемі бар мысалы. Енді білмеймін. Қазір заман басқа ғой. Қазір көрсету керек, танылу керек. Әй, менде әнім бар, айналдыршы, айналайын, тыңдай ғой деу керек мысалы. Негізі келсем, жалпы бәрі оның үстіне сіз сияқты әншілерді тыңдарман жақсы тану керек. Ән арқылы, сіздің әндеріңіз арқылы тәрбиелесек. Деңгей өсер еді, артық етпейтін еді. Енді ойланып отырмын, негізі іште бір екі адам күресет. Жынырат деген сияқты. Жынырат сияқты. Біреу айтады, жаңа, сіз айтып отырсыз, тура солай айтады ішіндегі дүние. Не істеп жүрсің, кішкене бүйтіп шықсайшы, халықтың алдына шық. Анаған бара бер, ұра бер, ананы қарашы, әні анау шығып отыр. Бірақ іштегі біреу тұрады, жоқ, осылай маған комфортына деген сияқты ше. Қатты өзімді алға жылтыратпай, немесе жылтырақ дүниеге ермей. Табиғатыңыз солай болып тұр ғой. Бірақ негізі бастау керек, оны өте орынды, өйткені әлеуметтік желілерде заман дамып жатқан кезде енді отырмаған да дұрыс емес бір жағынан. Директорыңыз бар ма? Директор. Продюсеріңіз. Продюсер негізі былай ешкім жоқ, алға сүйреп, біз өзіміз қасымда көмекшілерім бар, достарым қасымда жүрген көмекшілер. Мобилографымыз. Мобилограф болғанда 2015-ші көңіл жүркін шықты, лапылдан шықты, лапылдан кейін мен даусым жоғалтып алдым ғой 4-5 жыл. Менде жүріс болды содан кейін. Мәссаған. Вот, содан кейін мобилограф жаңағы немен қарқынды бірге жүру деген қалды менде. Мен ойладым әншіліктен. Кетіп қаламын деп. Ойладыңыз ба мүлде? Мен ойладым, кетіп қалдым деп, тіпті қазір бір нәрсені мойындап айтайын, түнде жатып жылайтын. Көзіме кішкене жас ағып, мана іштей қынжылатын, өйткені дауыс шықпайды. Дауыс ол неден жоғалды? Соны білмедім, негізі бір... Көз тиді ме? Бірақ енді білмеймін, бәлкім көз деп ойладым, энергия өзім негізі қатысын. Көзде де ойладым, бірақ көктөбеде қыдырып жүргенде жаңбырдың астында қалғам ол бір. Екі кішкене енді жалдамалы пәтер болды. Сол кездерде тұрып жатқан кезде сиыр сүйі болды да. Содан кейін мен ұйықтадым, ертеңгі тұрғаннан кейін дауысым жоқ. Басында қырылды, мен ойладым, бір екі күн кетеді. Жоқ, ол 5 жылға созылды ғой. 5 жыл дауысыңыз болмады. Дауысым болмағанда да жаңағындай лапылдан айта алмай қалдым ғой. Зауал деген әндерімді айта алмағанмын. Көңіл шіркін өзім оған дейінгі әндерімді. Сосын байқасаңыздар, хронология жалпы не жағынан, музыка жағынан менде жай әндер, баяу айтылатын әндер шыға бастады содан кейін. Тоқтағым келмеді да. Бірақ жаңағы жоспарлар үлкен болды. Содан кейін кішкене сол уақытта мен бос отырмайын деп
кино индустрияға көшіп кеттім, фильм композитор болып кеттім. Аха, иә. Содан енді мен фильм композиторлықтан кішкене шаршағандай болып, қой жеке шығармашылыққа көңіл бөлейін деп осы алғашқы эфирлердің бірінде Мархабатқа келіп отқан жайым бар. Маша, Назарбек, енді дауысыңыз қалай қазір жалпы? Дауысым шүкір негізі қазір 100% емделді деп ойлаймын. Назарбек, енді жаңа фильм композитор деп айтып отырсыз. Сіздің қолтаңбаңыз негізі бірден білінеді. Атап айтсақ, «Скорая», «Бөлек шығайық», одан кейін «Машина», «Сәке», «Сәке» деген фильмдеріңіз бар. Аха, негізі шынымен бірден білінеді. Өте жандай талғаммен таңдалғаны, әуен тыңдап отырып, бір есті деп айтып отырмыз ғой жаңа. Сондай бір ерекше білініп тұрады қолтаңбаңыз. Біз білмейтін тағы қандай фильмдер бар? Көрермен білмейтін. Негізі 30 шақты фильм сериал жасап саптым. 30 шақты. Рекламаларды санамағанда, әншілерге ән жазуды санамағанда. Жарнамаларға да әуен жазасыз. Иә, жарнамалар. Кейбір кезде өзім YouTube қарап отқанда өз музыка жазған жарнамаларым шығып отыр. Банктер бар аттарын енді реклама кетеді. Мәссаған шыңға тиетін әуеннің бәрі сіздікі екен ғой. Әуен. Өзім таңғал. Жоқ, ол жаңағы эфирлерде де үлкенеде де жаңағы ол бөлек. Жалпы экранда кино неде кинотеатрларда болып жатқан сосын YouTube желісінде болып жатқан сериал. Мен жақында осыны жасап, бәрін жасап жүрмін, жасап жүрмін, бір күні бір қанша екен санап көрейінші десем 30 болып қапты. Қазір жаңағы Сәке, Мошенники бар. Мошенники. Первый отрицательный бар. Өмір бар. Жаным, ты не поверишь. Жаным, ты не поверишь бар. Я люблю тебя. Ол деген ана. Родной екі. Комедия араластыру. Родной екі. Родной екіге қолым тимей қалды. Родной бірді жасадым. Аха. Сондай сияқты. Бөлек шығайық. Бөлек шығайық. Жанаты қалай сияқты. Бойдақ кеу, яғни. Жақында. Жақында осы кейін шыққандар байдың қызын аламын. Қашан үйленесің? Қашан үйленесің? Первый отрицательный жаңа айттым. Қазір есіме түсіп отқандар осылар. Әйтеуір біраз жасап сап. Енді қазір өз шығармашылығыңызды қолға алып, жаңа ән жазылып жатқан шығар. Негізі иә. Негізі тіпті ән емес. Қазір бұйырса осы жылы екі альбом дайындалып отыр. Екі альбомның өзінің тематикасы бар. Концепция дейді ғой. Негізі альбом жасағаннан кейін концепция болған дұрыс деп ойлаймын. Бас аяғы бар. Қандай жанрда? Негізі өте жақсы сұрақ қойдыңыз. Айтпай жүргем. Тағы да бір эксклюзив болсын жібешерде. Ал тағы да Мархабат көрермендері алғыс айту күнінде эксклюзив. Инстаграм парақшында айтпағам. Альбом дедім де, бірақ тақырыбын айтқан жоқпын. Бірінші альбом фольк альбом болады. Фолк. Фольк альбом. Қойыңызшы, оған сұраныс бар ма бізде? Мен кішкене репертуарға қарасаңыздар, ағымға қарсы жүрген адам ғой. Бізде қазір негізі эй деп жүруге болады, бірақ ондай да ән жазу болады. Бірақ фольк альбом түп тамырға үңілген дұрыс деп ойлаймын. Ендігі біздің негіз кезек келді деп ойлаймын. Уақыт келді деп ойлаймын. Өйткені «Тірі» деген әнім бар. Ол жерде ішкі бала бейнені әр адам ояту керек деген сияқты. Біз ержетіп кетеміз де балалық қылықтан ұяламыз кейде. Күлуге, еркін сезінуге, андай қысылуге. Еркелеуге. А бала сәби болғандай, ол сәби еркін. Сол сияқты іштегі бір бейне, рухани нәрсе. Сосын түп тамыр деген мағынаны білдіреді, тірі деген, әлі тірі, өзегім тірі деген. Сол жерде түп тамыр енді бізде музыкадан алып қаларсың, дәстүрлі өнер. Сондықтан соған кезек беріп отырмын, тірі деген фольк альбом. Тамаша. Бұйырса, сол домбырамен бірнеше әндер. Күтеміз, Назарбек. Жақын арада күтеміз міндетті түрде. Енді, Назарбек, өзіңіз айттыңыз альбом дедіңіз. Айтпақ, жаңа ғана жалдамалы пәтерде тұратын едім дедіңіз. Өз пәтеріңізге жеттіңіз бе? Жалдамалы пәтерді сұратын едім деп алғаны адам сияқты айтын, бірақ негізі жоқ, әлі алған жоқ, мәлі жалдамалы пәтер. Ендеше бірінші наурыздан бастап 9-20-25 бағдарламасы іске асырылайын деп жатыр. Енді керемет. Сәттілік сізге тек қана. Сіз сияқты өнер адамдары үйлі болу керек. Сол кезде көңіл тоқ болса жақсы жақсы әндер шығады деген ойдамыз. Негізі иә, басты нәрсе шаңырақ екен шынымен де. Көп қатты арманымның бірі негізі шаңырақ. Енді сол арманға жетіңіз, жоспарларыңыз орындалсын. Бүгін енді алғыс айту күні. Мүмкін алғыс айтатын бір жан бар шығар, немесе ата-анаңызға жаңаған алғыс айттыңыз. Иә, негізі енді біріншіден дүниеге әкелген шынымен де ата-анама алғыс айтамын. Екінші жақын достарым. Жалпы негізі Құдайға рахмет айтам. Енді кірім Құдайды әркім әрқайлы көреді, бірақ сонда да осы Қазақстанда дүниеге келгеніме рахмет айтам. Жалпы осындай тыңдармандар барына рахмет айтам. Себебі тыңдармандар ол қанша жыл жоғалып кетсем де артымнан сұрап жүреді, ана қарап отырасың ғой, қанша жылдан келе жатқан тыңдарман екен, жазып отырады әлеуметтік. Сол тыңдармандарыма зор алғыс айтам. Жалпы өнерімді бағалап осындай. Сол сіздерге алғыс айтам, өстіп шақырып, қонақ қылып. Оқасы жоқ.
Бізде сізді көргенімізге, бүгін сұхбаттасқанымызға алғыс айтамыз, рахмет. Мен қазір есіме түсіп отыр, бір ақпаратты оқып едім сіз келеді дегеннен кейін. 2019 жылы жеке шығармашылық концертіңізді жертөреде бергенсіз ба? Подземка дейміз ғой енді сол жерде. Жертөреде. Неге? Қарапайым тыңдармандарға жақын болу, еркін форматта өткізім келді. Андай сахнада тұрып, халықтар төмен отырып, немесе төмен бітіп тұрғаннан емес. Бітіп жақын болу, тілдесу деген сияқты мағынада еркін форматта солай бергім келді. Және де, сосын негізі андеграундты өзім ұнатам, подземка, одан кейін метрода болды. Сөйтіп-сөйтіп енді, білмеймін, сөйтіп-сөйтіп келе жатырмыз. Жақсы. Енді Республика сарайында, Алматы аренада концерт беруге тілекшіміз. Әмін. Аман болыңыз, мархабатқа келгеніңізге көп-көп рахмет. Сіздерге рахмет. Енді сіздің әніңізді қазір тыңдаймыз. Бірақ оған дейін біз көрерменмен қоштаса алайық. Сұлулық болмысымызда өзгеге көрсете білейік. Ізгілік жүрегімізде, бәрімен бөлісе жүрейік. Татулық көңілімізде келісіп өмір сүрейік. Аман сау болыңыздар! Келесі кездескенше!